Мемлекет басшысының жолдауын алыс және жақын шетелдің де беделді сарапшылары талқылап жатыр. Айталық, Украинаның саясаткерлері Назарбаев бізге үлгі болу керек дегенді айтады. Қазақстан басшысының 2050 жылға дейінгі құрылған стратегиялық құжаты мемлекет дамуының нақты бағытын айқындап отыр деп пайымдайды сала сарапшылары. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаевтың дәстүрлі халыққа жолдауы ел алдында есеп берудің тамаша үлгісі. Жолдауда қазақ басшысы сандарды ғана сөйлетіп қоймай, экономика саласындағы нақты нәтижеге жетудің жолдарын көрсетіп беріп отырады. Экономикадан бөлек энергетика, өндіріс, білім мен ғылым, денсаулық сақтау саласын дамытуға бағытталған осындай батыл жоспар санаулы басшысының ғана қолынан келетін істейді Украина сарапшылары. Послание рассчитано на период. Қазақ басшысының жолдауы әсіресе экономика, инновация, бизнес әрі қарай жандандыруға қатысты айтқан жоспарының жыл сайын орындалып жатқанын байқап отырмыз. Білім мен денсаулық саласын жақсартуға қатысты да айтқаны ерекше ұнады. 3 жастан 6 жасқа дейінгі барлық бала мектепке дейінгі білім беретін мекемеге бару тиіс дейді. Демек, жолдауда қарапайым дүниеге дейін көңіл бөлінген. Мен мұншалықты терең әрі жан-жақты қамтылған жолдауды әлі жолықтырған жоқ. Что мне, скажем, как редактору экономического издания, очень интересно посмотреть на опыт Казахстана. Президенттің ішкі жалпы өндіріс көлемін 13-тен 60 мың долларға дейін көбейту туралы тапсырма бергенін ұнады. Демек, Қазақстанның әлемдік бай мемлекеттермен терезесі тең болатын күн алыс емес деуге негізі бар. Қазақ басшысының осы жылғы жолдауында экономикалық өсімді арттырудың нақты әрі анық жолдары көрсетілді.